Сен өлмейсің, Алтынбаша. Сәлем достар, бұл мен Рамазан. Бүгін мен егіздер деген ба ойын ойнаймын қазір. Қазір кірейік, кіру керек осы. Менің төзімім Мә, Гренни, Гренни үш ба ойнаймын. The Twins. таусылған сайын денеңді Достар, мен бірінші рет ойнап отырмын. Воу, Гренниден жақсырақ. Лом, о, халявный лом. Земля қалып ғой. А, білем, білем, білем. Ей. Мына жақтағы ашыл. Мега. Достар, қорқып кетпек. Ой, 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 хапымды құртып алам. Егіздер жоқ бол. Жоқ па? Әмірші сізді бөлмесіне шақырып жатыр. Достар. Ой, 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 құладым, құладым. Құлап кетесің, достар, осылай. Құласаң хапың кетеді. Көздеген мақсатың не, балам? Менің өлгенімді қалайсың ба? Қорқынышты достар, шат, достар. Елжихан маған бәрін айтып берді, бірақ айтудың да қажеті жоқ. Қорықпай, Ол қатты достар. ренжіп отыр. Сіз Өзім оны үйім кешіріп сияқты. Үлкен Тілі тонап келгендей сияқты. маған кінә таққың келе ме? Иә, мен кінәлімін. Бұған дауым жоқ. Алайда Елжиханға тиісуші болмаңыз. Маған бұйрық беруге хақың жоқ. Қаламда сол жерде-ақ өлтіретін едім. Оның бейкүнә жүзінің артында нағыз сұр жылан жасырынған. Ол мұнда Не? Бірақ оны қыз бір Мына сөз жақты, айтып үлгермеді. мына Сіз оған жақты. мұрша берместен шапалақпен салып қорқыта бастапсыз. Демек, маған емес, ол өтірікшіге сенесің бе? Шындық деп нені Револьвердікі, достар. Бірақ менің Красный. шындығым белгілі. Ой, Мен оны сүйемін. Ол да мені сүйеді. Және тек солай болмақ. ой, Сен қалай, неткен ақымақсың? қалай, Оның не істеймін? сені мүлде сүймейтінін қалайша көрмейсің? Оның көздеген мақсаты менмін. Ол мұнда маған зиян келтіруге келді. Ол біздің арамызға от салмақ. Дұрыс деуден жалықпадыңыз ба, апа? Қателестім деген ой. Басым Неге? Ой. Мхм. Мына түрме жақ, достар. Ой, ма, түрме жақ. Сендер ешқашан бір болмайсың. Жеп көремін да. сіз арамызда соңғы көпір. Боб пен Бак па? Солар қайда? Мына достар мынандай тұрады. Соған келмеңіздер, достар. Келсеңіздер, сіздерге жопа. Жопа болады, достар. Жопа болады. Ей, алсайшы. Қаласаң мені кешір. Дроп. Жүзіңе қара. Кейін, достар, дроп деген Бір сөз айт. дәл Греннида. Бірақ, достар, Гренни емес бұл. Сарайында сенікі болсын. Е, досым не біле? Ана шақырмасын. Е, достар, короче, шақырмасын ана сүмелектерді. Анау екеуін. Қонақтармен ойнасам, ё. Греннилар жүреді, достар. Мына қорқынышты. Сіз менен Ойын біртүрлі что-то. Адамның кейпін танып Ё-ма. Көп қой, достар, мынау. Жетудің жалғыз амалы. Егер сізге Көп ақша қой, достар, керек мынау. болса, қалаған сомаңызды бере Ё-ма, аламын. достар, Ақша бұл. жайлы айта көрмеңіз. Мама. Ақшаның көптігі сонша, сіз тіпті елестете алмайсыз. Көп қой, достар. О, Үйден кету үшін о, сізге қанша беруім керек? Соны айтыңызшы. о, достар. Охо, тауып алдым, достар. Бір не тауып алдым. Бір минут тоқтай тұрыңыз. Граната. Нормально. Ашайық. Маған тек көмегіңіз қажет. Егер бұл үйден кететін болсаңыз, Не басым көрі? бәлеге қалады. Қазір мына жақта да екінші этажда бірдеңе болып қалуы мүмкін. Бірдеңе болды, короче. Ана таяқ менен үйлеріне шыққан үшін. Мен сауығып кеткенше Уйып. осында боламын. Юпты. Үйленуге қатысты иә да жоқ та демеймін. Мә, достар, қорқынышты ма? Бұл жопа болады маған қазір. Тіпті сіз де, Вани Аберой ханым. Біреу Келістік пе? қарай қалды ғой. Ё-моё, достар. Ма. Достар, не білен ол? Ё-моё. Вау. Вау. Мынау автоматтар. Автоматтар шығар. Не білемін? Іздегі Hı? өте А, білемін, достар. Сізді алдап қашып кетпес деп үміттенемін. А, басым, басым, ойбай. Екінші күн. Мына кино түсіруге болады ғой, тура призракқа қойып алып. Қазір реклама болып жатыр. Оны осында келіп үйде Достар, короче, о? Меніңше, ол біздің ақшамызға көз тіккен сияқты. Бәрі ақша жайлы айта береді. Сіздердің ақшаларыңыз көп. Фу, Ақшамыз во, күте тұрыңыз. Келіңіз. Қалай мен ана жақта жүземін ба, не буде? Қалай мынау? Кілт, Мәссаған. и чё? Өміріңізде осынша Кілт. ақша көріп пе едіңіз? 1, 1, 3, 3, 4. Бұл код сияқты. Ренген. Мына түрме жақ сияқты ғой. Ау, үй, лабиринт, достар, лабиринт. Басқа не істеуші едіңіз? Лабиринт қой мынау. Ақшаның бәрін өртемексіз бе? Есіңіз дұрыс па? Тыңдаңыз, құрметті премьер-министріміз Мына, 300 және шу. 1000 рупилік А, банк тағы да керек, достар. Достар, тағы да керек. Сондықтан осыншама ақшадан да Ойлайсыз. Өйткені құрметті премьер-министріміз расымен 500 мыңдық рупилерді айналымнан алып тастады. Бірақ ол өртеген А. жоқ. Желтоқсанның аяғына дейін банкте салынды. Біреу жауып қоймасын. Ақша көрген жоқ. Сөзіңізді қор қылмаңыз. Бұндай ақшаны кімге сақтайды? Арам ақша ұстағандарға. Ой, Қараңыз, бұл менің есеп шотым. Не Бәрі бұл? онлайн. А, достар, мына жақта мынау туалет па тұр ғой, иә? Қараңыздар, бір прикол. Мен ютубтан көріп, осыны осылай айтуға болатынын көріп алдым. Енді осы да. Охо, бірдеңе бар сияқты, достар. Мынау мә, мынаны көріп көре берген қорқатын болдым. Мә, мынау бастан да мынау. Достар, осымен видеоны аяқтаймын. Сендермен болған мен, Рамазан. Қош сау.